Кеш жарық, қымбатты көрермендер, бұдан үш күн бұрын мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қатысуымен Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті 33-ші сессиясы онлайн арқылы өтті. Бұл ассамблея барысында бүгінгі күннің өзекті мәселелері талқыланды. Өздеріңіз жақсы білерсіздер. Бүгін осы тақырыпта әңгіме өрбіту үшін студиямызға белгілі қоғам қайраткерлері Құрметбек Сансызбай және Жамал Қасымбек қызы ханымдар шақырып отырмыз. Қош келіпсіздер. Қош көрдік. Енді сіздер осы ассамблеяның қасында жүргеннен кейін кешегі мәжіліске, сессияға онлайн арқылы сіздер де қатыстыңыздар. Бұл жерде негізгі мәселелер кешегі болсын болмасын мынау елімізде болып жатқан жағдайға байланысты мемлекет басшысы жақсы тапсырмалар берді, өзекті мәселелерді айтты, оның алдын алу жолдарын, оны ретке келтіру жолдарын. Енді қысқасын айтқан кезде осы сессия туралы өз пікірлеріңізді айтып отырсаңыздар. Жалпы мына сессия, құрылтай, жиын деген нәрсе бұл ұлттың еліміздің бір өзекті тұсында өзі шақырылады. Мысалы кезінде ата-бабаларымыз жаңағы небір мәселені шақырып кеңесіп шешіп тұр ғой. Соғыстаған осы президентіміз ұлттық құрылтайды үш рет өткізді. Ал енді мына ассамблеяның жыл сайынғы сессиясы осы мына бірлік мерекесіне қарсы, мамырдың біріне қарсы жыл сайын шақырылады. Сол биылғы да соған дөп келді. Бірақ енді бұл дөп келгенмен бұны Астанаға шақырып, көп шығын шығармай онлайн түрде өткізді. Сессияның негізгі мақсаты, мысалы, бұл айтты, сессияның тақырыбы бірлік, жасампаздық, өрлеу деп қойды. Енді бірлік деген бәрімізге халыққа жаппай түсінікті, бұл халықтың бірлігін нығайту. Жасампаздық деген енді жаңалықтың, жақсылықтың жартысы болу деген мағынаға келеді. Өйткені енді өмірде күнделікті бәріміз енді өмір не нәрсенің бәрін өмірден көреміз ғой. Сол өмірде жақсылық пен жамандық қатар жүреді. Жарысып жүреді. Әрине. Сол не бір жамандықты жақсылық пен мысын басып жүргізіп отыр деген мағына береді жасампаздық деген. Мен өзім солай ойлаймын. Ал өрлеу деген енді біздің қазір өркендеп, өрлеп өміріміз күн сайын жақсарып жатыр. Осыған не істеуіміз керек? Бірінші жаңағын құру керек, жасау керек. Ең бастысы үшінші осыны жүзеге асыру керек. Президенттің бар қойып отырған мақсаты, міне қазіргі соңғы кездегі жасалып жатқан реформалар, бағдарламалар, осының бәрінің жүзеге асу тетігін табу керек. Ал бұл неге ассамблеяда айтылды? Біздің елімізде енді айтамыз ғой қазір 130-ға жуық ұлыс бар, этностар бар деп. Қалай десек те, ол өмірдің шындығы. Ол кезінде қаласын, қаламасын, қандай бір жағдайда біздің қазақ елімізге кеп қоныстанды. Оның ұрпағы осында туып өсті. Ол осы жерді өзінің отаным деп санайды. Ал шариғатта да, ата заңымызда да адамзаттың баласы бәрі тең құқылы, бақытты болуға бәрі бірдей. Мен бұл үрдісті өзім енді шетелде туып өскендіктен, сол шетелде жүргенде бұл сүйегіме сіңіп көзімен көрген мәселе. Бүгде елде өсіп, өз ұлтының намысын, өз ұлтының ұлылығы мен құндылығын сақтап жүру деген, ол енді өте қиын күрделі мәселе. Өйткені сіз өз жерде өз ана тіліңізде оқып, өз бүкіл салт-ғұрпыңызды ұстай алмайсыз. Бірақ соны ұмытпай жүрудің өзі өте үлкен дүние. Ал мына этностар да сондай. Екінші, бұның бізге берері, енді біз өз қазақ деген ата салтымыздан білесіз, біз өте кең қолтық, содан кейін кейде мақтаншақпыз, одан өте еліктемейміз, еліктеп кетеміз. Шындық. Біреуге еріп, еліктеп тұрғанды жақсы көреміз. Содан кейін өте көңілшекпіз. Ана жақсылығымызды айтқанда жар салып, жарысып кетеміз де, қандай бір келеңсіздік нәрсеге келгенде жаба саламыз. Осы бізге осы біздің бүгінгі өмірімізге және келешек ұрпағымыз үшін өте қастерлі. Мысалы қазір келеңсіздіктер көп болып кетті. Дүниежүзі қазір не бір келеңсіздіктер көп, не бір апаттар көп. Қазіргі мысалы
алып қарасақ, мына су тасқынының зардабын біз ғана шегіп жатқанымыз жоқ қой. Европада да болып жатыр, көршіміз Россияда да болып жатыр, Қытайда да болып жатыр. Бұл енді табиғи апат. Апат айтып келмейді. Бұл осы менің өз ой түсінігім өмірден. Қазір мен енді Құдай қаласа 70-ке таядық. Өмірден көрген түсінігім бүкіл нәрсе адамның, бұл адамда ниет пиғыл деген бар. Осы ниет пиғыл адамды алып жүретін бағдар, ол бағдар. Бағдар шам. Шам. Ол кәдімгі жаратылыстың заңдылығы. Осыны бұзсаңыз, біз табиғатпен байланысты адамбыз. Біз табиғат үшін сұрамаймыз. Адамзат тірлік иесі, табиғат та тірлік иесі. Осымен байланысымыздың ортасында қандай бір жағдай бұзылса, мына осы апаттың бәрі соған әсер етеді деп ойлаймын. Сонымен қазір міне елімізде 20 неше күн болды-ау деймін, айға жуық болып кетті. Осына тасқын судың зардабы біздің енді негізгі жерлеріміз. 10 облыста болу деген бұл сұмдық жағдай. Бұл өте күрделі жағдай. Бетін ары қылсын, әйтеу адам аман. Халқымыз аман. Қазір енді дер кезінде шара қолданғандықтан 120 мыңға жуық адамды көшіріп үлгерді. Жаңағы зардап шеккен жерінен соның 45 мыңы біздің өскелең ұрпағымыз болды. Балалар. Балалар болды. Міне осыны құтқарудың өзі, осыған атсалысудың өзі біздің жаңағы жұдырықта жұмылғанымыздың. Ол қазір өмірде жаратылыстың заңы мен жазба заң тең жүреді. Жазба заңмен бәрін бағындыру мүмкін емес. Адамдар жаратылыстың заңы бойынша жүріп кетеді. Міне жаратылыстың заңының қазіргі осы апат кезіндегі бізге түсіндіргені, қазақ бірін-бірі жамандыққа қиса да өлімге қимайды. Жақсылыққа қиса да өлімге қимайды, жамандыққа қимайды. Міне жұдырықта жұмылдық. Ал осы бізде жұдырықта жұмылып, осы апаттың кезінде атсалысып, жаңағы кім болса да, патшамыз да барды, қарапайым халық та барды, көмектің алдын халық салды ғой, көзбен көріп отырмыз. Біздің өмірден ең түйіндейтін нәрсеміз, мына өмірдегі болып жатқан нәрсенің шынайылығын айта алмаймыз. Осы шынайылықты бізге кім көрсетті? Коронавирустың індеті көрсетті, міне қазір апат көрсетіп отыр. Халықтың қамқорлығын, ұлтымыздың ұлылығын осы апат мына санамызға сіңіріп жіберді. Ал біз осыны 30 жыл айтып, бұл адамның санасына сіңіру деген, жалпы адаммен жұмыс жасау деген ең күрделі мәселе. Өйткені сіз, мысалы, менің 4 балам бар, 4 баламен 4 түрлі жұмыс жасауым керек. Отбасымды сақтауым керек. Отбасым 4 балам не істеп жүр, сонымен жұмыс жасау, сол арқылы мен отбасымды сақтап, мәдениет қазіргі өзгеріп қалыптастырсам, онда отаным тура сондай болады. Отбасынан басталады деген сол. Біз қазір әлем өзгеріп кетті. Әлем өзгергеннен қоғам өзгерді. Ал адам өзгере алмай тұр. Адамның санасы өзгере алмай тұр. Санасы өзгерсе де не нәрсені көзің көрді, жүрегің қабылдайды. Көзіңмен көргеніңді жүрегіңе дұрыс қабылдата алмай тұрмыз. Бұл нені білдіреді? Бұл адамның санасын білдіреді. Осы саналық өзгеріс. Міне сол өзгерісті жаңа жазба заңмен қанша дәріптеп айтып түсіндіре алмай жүрсек, апат былай ұрып отырып түсіндіріп деуге келеді. Ол кеңдететін нәрсе емес. Апат болып кетті, елді құтқару керек. Халықты сақтап қалу керек. Халықтың амандығын сақтау керек. Сол үшін жұмыла жиыла кірісіп кетті. Міне осы тұста жаңағы ассамблеяның сессиясы болды. Сессияны президент негізгі тақырыбын бұрып осы халықтың бірлігін нығайту, өркениетімізді ары қарай дамыту, ең бастысы тәуелсіздігімізді сақтау. Біз бірақ нәрсені жете түсінбей жүрміз. Кейде ананды айтамыз, мынанды айтамыз, өмір болғаннан кейін бәрін қалаймыз. Адамның қажеттілігі деген ол уақытпен жарысып өсіп отырады. Сағат сайын өседі. Бүгінгі қажеттілігіңіз, мен мысалы бүгін мынаны киіп отырсам, ертең екіншісін кигім келеді. Қажеттілік деген. Ал енді өмір оған бәрін жеткізіп жатқан жоқ қой. Бәрі ондай мүмкіндік жоқ. Ал осы мүмкіндікті қайтты. Және президентіміздің өзі айтқандай, біз 30 жыл 162 олигарх байдасырап кетіппіз деді.
Енді сол адамдар бүкіл заң өзіне қарай бұрып шығарған өтірік емес қой. Ал бүгін соның зардабы тиіп, және бізде өзгерейін десе де, жастар шығып билікке барайын десе де, жаңағы өмірдің өзінің талаптары соны алға жібермей отыр. Осы жол осыны шегелеп тұрып айтты президент. Мен халықтың табысын арттырамын, күнделікті тұрмысын кеңейтем, жеткізем, бай да, кедей де жаңағы тең дәрежеде өмір сүру мүмкіндігімен қамтамасыз етем деп. Ал осы қамтамасыз ету үшін не керек? Біздің санамыз жаңғыру керек. Жаңағы сессияның тақырыбын қойғаны содан деп ойлаймын. Бірінші бірлігімізді нығайтуымыз керек. Жасампазды. Екінші жасампаздық деген және жаңашыл болуымыз керек. Үшіншісі біз өрлеу керек. Өрлей алмасақ жас ұрпақтың ертеңгі өмірін қанағаттандыра алмаймыз. Бұл заманына қарай туған жастар. Бұлар ғана кеше өткен өмір, біздің социалистік жүйе, коммунистік жүйе, бұлар оны түсінбейді, оған мән де бермейді. Екінші ең күрделі мәселе қазіргі жастар көзімен көріп, қолымен ұстамаса сенбейді. Ал көзбен көріп, қолымен ұстау деген не? Оның тіршілік деңгейі жақсы болу керек. Ол бәріне істеп жетіп тұру керек. Президент болмай-ақ қойсын, әкім болмай-ақ қойсын, сол өзінің сүретін өмірінің өзіне қанағатты болу керек. Одан кейін ары қарай ол қабілетіне сай өсетін мүмкіндігін жасап беру керек. Мына осыны ұшыра шегелеп айтты деп ойлаймын. Одан кейін ең басты мәселе осы қазақ елінің территориясында тіршілік етіп жатқан әрбір адам, біз әртүрліміз, бірақ біздің неміз бірдей болу керек, тең дәрежеміз. Өмірде болып жатқан нәрсені, кешегі сессияныкі болсын, ұлттық құрылтайдың болсын, шешімдерін біз халыққа шынайымен жеткізе алсақ, онда біз ертең жас ұрпақтың өмірін өркендете аламыз. Ал шынайылықты жасырып, ананыңнан бәрін жауып тастасаң, жылы жапсаң, жақсы, құрметбек Сансызбайұлы, орала береміз деген. Құрметбек Сансызбайұлы, мынау кешегі сессияның тақырыбы бірлік, жасампаздық, өрлеу деп. Осы тақырыпқа жақсы түсініктеме берді, иә? Жамал Қасымбекқызы. Енді сіз өмір бойы осы қызметте жүрген азамат ретінде, Алматы облысының құрметті азаматы ретінде, осы Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі ретінде кешегі онлайн сессияға қатыстыңыз деп жаңа басында айттық қой. Өзіңіздің пікіріңіз қандай? Мемлекет басшысының баяндамасынан не түйдіңіз? Мен біріншіден ана ретінде, әйел ретінде кешегі сессияның президенттің өткізгеніне шын айтсам қатты қуандым. Өйткен ол кісі, енді бәріміз халық болып, қазір біз елбасына күн туып отырған жағдайда отырмыз ғой. Тура солай. Бәріміздің қабырғамыз қайысып, жүрегіміз сыздап отыр. Ал мемлекет басшысының қандай жағдайда екенін айтпай-ақ түсінікті. Ол кісі өзінің жаңа сөйлеген сөзінде сондай бір қатты шында да қайғырып, сондай көрініп тұрды. Мен соған өзім бір жағы жүрегім ауырып тұрды, екінші жағынан ойладым. Шын ойындағысын шығарып, халықпен бөлісіп, біріншіден өзінің ішіндегі жаңағы мұңын дейміз ба, ренішін, жаңа қабырғасын қайыстырғанда жағдайды халықпен бөлісіп, бөлісе отырып, халыққа бір үлкен сенім, үмітімізді оятты деп айтуымызға болады. Бәріміз шошып отырдық шында да. Жарты Қазақстан топан су алып жатыр, ертең не боламыз деп. Ойламай отырған да адам жоқ. Сондықтан да ол кісі енді бәрібір қандай жағдай болғанда да ең басты біздің құндылығымыз адам. Адамның өмірі. Маған соны айтқан өте жүрегіме жақты. Біз адамды сақтап қалдық. Адамдардың өмірін сақтап қалдық. Шығынға адамдар бермедік. Қалғанын бәрін адам жасайды. Аман болсақ үйді де саламыз, жолды да саламыз, баланы да тәрбиелейміз. Дүние Алла берсе баланы да дүниеге әкелеміз. Ең басты ол кісі сол осы қиын жағдайда ана ретінде, әйел ретінде ер азаматтарға алғысым шексіз. Кейде біз артық кетеміз ғой әйел азаматтар. Бәрібір ер азаматтың құндылығын, қасиетін, ерлігін шында да басымызға бір осындай жағдай туғанда, күн туғанда ер азаматтарымыз. Балалар, жас студенттерден бастап, ұланның балаларыменен бәрі тік тұрып қазір бізді апаттан сақтап жатыр ғой. Сондықтан президент соны айтып, соған жаңағы күшін салған, бізді қорғап жатқан ер азаматтарды атын атап, марапаттап жатқаны, мен ойладым, бұл бір жақсы басқаларға
сабақ үлгі деп ойлаймын. Сондықтан да енді бәрібір де президент айт, қандай жағдай болсын, қандай апат болсын, біз өзіміздің алға қойған мақсатымызды, саяси реформамызды, экономикада, мәдениетте, білімде алға қойған мақсат міндеттерімізді алға қарай жалғастыра береміз деді. Маған сол енді оның ішінде ол кісі жаңағы жастарға көп жаңа жақсы айтты. Өзіміздің ұлттық идеологиямызға сүйенуіміз керек. Жаңа мына Құрек айтып отыр ғой, біз жалтақтап еліктегіш халықпыз деп. Жоқ, өзіміздің біз ұлттық идеологиямызды Атырауда болған құрылтайда біз бекітіп алдық, құндылықтарымызды бекітіп алдық. Ең бірінші құндылық ол тәуелсіздік, отаншылдық, әділеттік, еңбексүйгіштік, жасампаздық жаңа айтып отырған заң, тәртіп, мәдениет. Міне осы құндылықтарға біз еңбек етуіміз керек. Міне жастарды біз соған тәрбиелеуіміз керек. Оны ұстаздар үшін атап айтып кетті ғой, ақсақалдар кеңесіне, біз сияқты ұйымдар, аналар кеңесіне. Ол әр сессияда бізге үлкен бір жауапкершілікпен қарайды, сеніммен қарайды. Сондықтан біз енді қолымыздан келгенше осы ұлттық құндылықтарды жастарымыздың бойына сіңіруге, жаңағы өзіміздің ұлттық идеологияны сіңіруге еңбек етуіміз керек. Ол әрбір ата-ананың, әрбір отбасының басты міндеті болу керек. Сон тағы бір қатты енді өзіме ұнаған тіл мәселесі, ол әр уақытта да көтеріліп жүрген мәселе ғой. Тіл жоқ халық ол халық емес, өледі де қалады. Әлихан Бөкейхановтың жақсы сөзі бар ғой, тіл деп неге біз шырылдаймыз? Тіл деген ол жер. Тілің жоқ болса жерің де болмайды деген. Сондықтан бұл тіл мен жер мәселесін енді ол кісі жеткізіп айтып кетті енді. Ешкімді зорламаймыз, бірақ келе ақырындап, бұл этносаралық біздің мемлекет тіліміз сондай тіл болады деді. Ол да бір сенім ғой, жақсылық ғой деп ойладым енді. Мемлекет тілді меңгерген азаматтарға тіпті мемлекеттік награда беріп жатыр. Ол да жаңа қайткенде де мына тілдің мәртебесін көтеремін деген мақсат қой енді, одан артық не жасауға болады енді. Мынау мемлекеттік белгілі мемлекет қайраткері Халил Досмұхамбетұлы кезінде айтқан екен, өз ана тіліңді біліп тұрып, қоса басқа тілді меңгеріп сөйлеп жатсаң, бұл сүйініш. Ал егер басқа тілде сөйлеп, өз тіліңді білмесең, бұл күйініш деп. Мынау тіл туралы айтып отырсыз, ол кісі де жаңағы мемлекет басшысы кешегі сессияда жақсы айтты, тілдің мәртебесі туралы. Сіздің бұған қосарыңыз қандай? Енді сіз осы салада атқарған еңбектеріңіз аз емес, Құреке? Жалпы адамның жаңағы адал адам, адами қасиет дегеннің бәрі оның тіліне. Жалпы біздің тәуелсіздік, кешіріңіз әрине, тәуелсіздік алғанымызға міне 30 жылдан асты шынын айтқан кезде. Осы енді жасыратыны жоқ, ашығын айту керек, біз сол Совет одағы республикаларының ішіндегі осы тіл мәселесін күні бүгінге дейін күрделендіріліп отырған біз болсақ ғана керек. Бірақ мемлекет қой, жалғыз. Біз енді оның барлық негізгі себебі жаңағы көпұлттылықтан туындап отырған дүние. Әуелгі саясат жаңағы біз экономикамызды көтеріп алсақ, идеология мен тілімізді сосын қалыпқа келтіреміз деген, бұған керісінше бір кедергілер де болды, шынын айту керек. Міне 30 жыл болды, тілімізді әлі жоғары деңгейге шығармай жатырмыз. Сол себепті қойым, кеше мемлекет басшысының бұл болашақта этносаралық тіл болатынына сенімдімін деп. Әрине солай болсын, бірақ енді бұны да ұзатпау керек сияқты. Бұл бір жағына бұл біздің өз қазақ халқымыздың жаңағы мейірімділігімізден ғой, адамгершілігіміз жоғарылығына біз сондай осындай жағдайға ұшырап отырмыз әрбірден кейін. Былай кесіп айтып басқа мемлекеттер сияқты басында шорт кесіп тастасақ, мүмкін осы уақытқа дейін басқа жағдай болар ма еді? Ол да біздің даналығымыз, қазақ халқының мейірімділігі. Әрине ол шынын айтқан кезде болмайтын еді ғой. Мысалға кез келген сол тау халықтар дейміз ғой, кавказдықтар мысалға. Я болмаса өзіміздің Орта Азиядағы мемлекеттердің барлығында, сол Өзбекстан, Қырғызстандар да біздікіндей көп ұлттар болған жоқ. Біздердің солақай саясатпен кезінде тың игереміз деп қаншама ұлт өкілдерін әкеп солтүстікке төгіп. Кейін 60-шы жылдары Қазақстан магниткасы құрылды. Оған да сондай тура сондай жағдай болды да, бізге барлығы араласқаннан кейін бір сәтте тілді жаңа өзіңіз айтқандай түбегейлі шешіп тастайтын қиын болатын болды жағдай, шынын айтқан кезде. Ал енді басқа жаңағы айтып отқан елдердің бәрінде тұрақты өз тұрғындары болды. Көп болды ғой олардың саны. Сізге бір өмірдік қағида дей ме, өмірден не айтайын? Мысалы қараңыз. Жаңа, мысалы, Жәкең айтпақшы,
еркектерді бағалай білу керек. Ер азаматтарды. Ер азаматтарды. Мысал қараңыз, ата жұрт деген бар, ата қоныс деген бар, ата салт дәстүр деген бар, ата бабаның ізгілігі деген бар, құрып деген бар, ата тіл деген жоқ, ана тіл деген бар. Сонда бұл тілдің өркендеп дамуына осы біздің өз халқымыздың ішінде бірінші аналармен жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Міне, анасының құрсағында 9 ай анасының кіндігімен қоректенген бала туғаннан бастап ол жаңағы омыраудан шығып өз тамақ ішкенге дейін ол бәрібір анасымен тәрбиесінде болады. Әрине. Содан кейін оның несіне ана тілді сіңіретін кім? Анасы. Одан кейін де қазіргі қоғамға қараңыз. Әйелін жеңген патша да жоқ деген бір қағида бар. Ешкім әйелінен аса алмайды. Ал осы әйелдерді, осы қыз келіншек қыздарымызды, аналарымызды қазақша сөйлете алсақ, ешбір заңның да керегі жоқ. Бәрі шешіледі. Бәрі өзі шешіледі. Сол үшін бірінші аналармен жұмыс жасау керек қыз келіншектермен. Екінші ақшаның иесі банкмен, банкін қазақша сөйлету керек. Бітті одан кейін. Көрес, қоғам 2 жылдың ішінде қазақша сөйлеп шығады. Сол әйел жолдастар қазақша сөйлетсе ана тілінде. Өйткені ол ана тіл деген сол кісілердің атына байланысты болып тұр. Онда біз қазақ боламыз. Соған келдік. Енді ол президент айтуы мүмкін емес, бірақ осы халықтың ішінде жүрген біз одан кейін мына жергілікті атқарушы орган сонымен жұмыс жасау керек. Дұрыс. Өмірдің мәні әйелде дейсіз. Өмірдің мәні әйел. Дұрыс. Сондай ақ кешегі кешегі мынау сессия барысында тағы да мемлекет басшысы былай деп айтты мысалға. Ассамблея жұмысын еліміздің жаңа гуманитарлық идеологиялық доктринасын үйлестіру қажет деп санаймын деді. Бұған қалайша, сіз қалай ойлайсыз? Енді қосар ойыңыз. Бұл кісілер қанша десеңіз де бөгде ғой. Ол жаңа біздің ұлттық құндылық, олардың өз құрып салты бар. Өз құрып салты бар, өзінің ұстанымы бар, ұстанымы бар. Кім өз ұлтын жек көреді? Өз ұлтын қойып қазақ ішінен өз руын бірінші мақтайды. Руын мақтақпасаң ол жаңа кетеді. Соғысаған осы қасиетті соғыстердің бойындағы сол жаңа ұлылық қасиетін алып шығу керек. Соны біз пайдалануымыз керек. Бізге жалпы біреу сыни айтып түртіп тұру керек. Мысалы, менің қасымдағы бір көршім ұйғыр, бір көзім дүнген болып, анау жақсы тіршілігі өтіп отырып, мен тіршілік ете алмасам, анадан үйренуім керек. Бұл осыған жаңағы байланыстырады. Байланысты нәрсе. Екінші, жалпы адамзат бірін бір толықтырып отыр. Дүние жүзінде қазір 6000 тілде сөйлейтін ұлт ұлыс бар. 6000 тілде сөйлейтін. 218 мемлекет бар. Тәуелсіздігін алып жарияланған. Тәуелсіздікке қолы жетпей жүрген 70 неше мемлекет. Осының бәрі неге байланысты? От жаңағы өзінің тума салт-дәстүр ғұрпына байланысты. Біз осыны бірден Қазақстанда өмір сүріп отырмыз ба? Осы қазақ елін отаным деп, осы елде мен өмір сүремін, ұрпағым өссін деп отыр ма? Сол кісілерді жаңағы қазақтың салт-дәстүрі, қазақтың осы игілігіне не жасап жатыр, соны шығару керек. Жаңа не үшін қазақтың тілінде сөйлеп тұрсың деп біз сыйлық беріп жатырмыз? Неге оны марапаттап жатырмыз? Ол жаңағы біз арқылы бәрін дамытып жатқан жоқ. А оны көрген жаңа қазақша сөйлей алмай жүрген қазақтың баласы анадан әсер алады. Оның әсері сонда ғой. Осыны дамытуды президент айландырып кеп жаңа санамызға құйып жатыр. Біріңді бірің толықтыр, береке-бірлігіміз нығайсын. Сонда біз Қазақстан, жаңа отаншыл деген сөз, тәуелсіздігіміздің нығаюына, бірлік берекеміздің артуына. Мысалы, кеше екі орынбасарын ауыстырды ассамблеяның. Екеуіне бір дегенде тапсырма беріп сәттілік тілегенде президент айтты. Береке бірлігімізді нығайтуға, қоғамдық келісімді сақтап қалуға осы қызметтегі жауапкершіліктеріңізге сәттілік тілеймін деп айтты. Енді одан артық қайтпайды. Не керек? Ал ол екеуі де басқа ұлыстың өкілдері. Екеуі де мықты азаматтар. Көзге түсіп жүрген азаматтар ғой, жұмыс жасап, өзінің жаңағы кәріс боп осы елде қалай жұмыс жасап жатыр, дүнген боп осы елде қандай жетістікке жетті, соны дәріптеп жүрген азаматтар екеуі.
Жақсы. Мынау Құрметбек Сансызбайұлы, Жамал Қасымбекқызы, мына сіздердей қоғам белсенділерімен мынау жарты сағаттың ішінде мен кеше біраз дүниелер дайындап едім, шынын айтқан кезде сіздерге жаңағы осы ассамблеяға байланысты қоятын сұрақтарым деп. Ешқайсысы қойылмай қалды, бірақ сіздердің мынау соның жауабын бердіңіздер. Енді түйіндеп берсеңіздер әдемілеп. Тағы бір мәселе айтылмай қалды. Жаңа біз айтып отырмыз ғой, басқа этностарға біз үлгі болуымыз керек. Әрине. Жаңа айтқан құндылықтар айтып кетті ғой. Тәуелсіздіктен бастап отаншылдық деп айтып кетті. Тәрбие, мәдениет, еңбек сүйгіштік, соның бәрін де біз үлгі болуымыз керек. Таза Қазақстан деп жаңа президент тағы да осындай акция ұйымдастырды. Бұл енді былайғы жай қарапайым нәрсе ғой біз. Тазалық сақтау бұл біздің міндетіміз. Міндетіміз. Үйіңді, ауланды. Мысалы, ауылға барасың. Өтіп бара жатқан басқа ұлт өкілдері шетелден келіп жатқан сенің ауылың сыртынан өтіп бара жатқанда сенің ауылың мәдениетін, халқының тұрмыс жағдайын сен үйіңе қарап, сенің ауылыңа қарап, сенің көшеңе жолыңа қарап бағаламай ма? Біз ауылдарға шығып көрейікші. Соған да президент айту керек пе, тазалайық деп. Біз әркім, мысалы мен өзім отанымды сүйетін болсам, үлгі болу үшін кішкентай ауламды неге біз таза ұстамаймыз? Неге гүлдендірін дейміз мысалы. Қорыт айтқанда мен жаңа айтып отырмын ғой енді. Өзім сүйіп оқитын Әбіш Кекілбаев атамыздың бір жақсы сөзі бар ғой. Осындай ұлан ғайып жерді берген Алла Тағала ол жерді сақтап қалу үшін бізге бір күш бермеу мүмкін емес деп. Берді деді ол күш. Ол күш кеше президент айтып кеткен береке, бірлік, ынтымақ. Береке, бірлік, ынтымақ болса мемлекетімізді сақтап қаламыз, ұлтымызды сақтап қаламыз, тілімізді, мәдениетімізді сақтап қаламыз. Дұрыс айтасыз, рахмет. Береке болсын. Мен айтар едім, біз өз билігіміз өзіміздің қолымызға жетпей екі ғасыр өмір сүрдік. Орыстың бодан болып. Сол кезде біз қалай біздің ата-бабаларымыз осы ел жерімізді сақтап қалды. Ол рухани байлығымен, рухтың күшімен, тектілігімен сақтап қалды. Біз осыны қайтадан жаңғыртуымыз керек. Оған жаңғырып жете алмай жүрміз, өзгеруіміз керек. Сол салт құрып талып келсек, онда біз ары қарай өркендеп өсіп, енді билік өз қолымызда тұрған кезде, біз өте бай, өте ұлағатты, өте ұлы сондай халық боламыз. Амин. Осыған мысалы аналардың қосқан рөлі ерекше көп. Оны жазбайтын ақын жазушы да жоқ. Бір ауылды бірақ абыз ана билеген кезінде. Осының бәрін қайтып жаңғыртуымыз керек. Осы құндылықтарымызды өмірге әкеле алсақ, осы айтып жатқан нәрсенің бәрі орындалар. Осы құндылықтарды әкеле алмасақ, бұл жаңа кеше президент айтпақшы, бос сөз болып қағазда қалып қояды. Сол үшін әр кімнің рухын оятып, тектілігін оған түсіндіру мүмкін емес, бірақ соны іспен көрсетуіміз керек. Іспен көрсете алсақ, енді бізге Алла Тағаланың осы беріп тұрған сынағының бәрінен аманса өтіп кетеміз деп ойлаймын. Амин, айтқаныңыз келсін. Кеше Қарашоқының әкімі Ақбасова Дина деген әйел ананы айтып отыр, бәрі әйел ана деп. Иә, иә. Міне, бір ауылды айранда үйітіп, тап таза қып, оймақта ұстап отыр. Барлық әкім солай жасай алады ғой. Енді әрине, әйел адам деген кезде міне өзіңізді өмір бойы қазақша айтқан кезде, қазақтың тілімен айтқан кезде өмір бойы ат үстінде жүрдіңіз. Анау балаларды тәрбиелеуге ерекше еңбек еттіңіз. Әлі де міне осындай қоғам белсендісі ретінде танылып жүрсіз. Сол еңбегіңіз арқылы былтыр өзіңіз міне кеудеңізде жарқыратып отқан құрмет орденіне ие болдыңыз. Шынын айтқан кезде енді ол бағаланған ғой, істің бағалануы. Және кез келген адам, жаңағы сіз айтқан аналар, қыз келіншектерімізде осы Жамал апаларымыз сияқты еңбек ететін болса, ертең еңбектері бағаланады, құрмет парасаттар татығады. Рахмет. Иә, міне ең бастысы еліміздің құрметті азаматы болады. Және өзінің парызын өтейді. Өте дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтасыз. Аналық парызын өтейді ол. Иә. Еркек оны қорғайды. Иә. Дұрыс айтасыз. Жақсы, кеше мемлекет басшысы айтты, ешкім бірдей бір адам далада қалмайды. Құдай қаласа, 5 айдың ішінде біз бәрін бітіріп береміз деді. Ол енді бітер, бітпес мәселе онда емес. Бітеді ғой, ел боп жабылып жатырмыз. Ең бастысы еліміз аман болсын деп бүгінгі хабарымызды аяқтайық. Сіздерге көп рахмет тағы да. Еліміз аман болсын, жұрт тыныш болсын. Айтқаныңыз